құрметті көрермен, бүгінгі тыңдайтын әңгімелеріңіз Кәмшат Бекжігітованың «Ойыңды өзгертіп, өміріңді өзгер» кітабынан алынды. Келесі бөлім. Өзіне ең болмаса бір сағат уақыт бөле алмаған адам нағыз жалқау, бишара адам. Неге олай дегенімді өзімнің өмірімдегі болған оқиғалармен айтып берейін. Мен алғаш Луиза Хейдің кітабын оқығанда кіші қызым шамамен 8-9 айлық еді. Луиза Хейдің айтуы бойынша аффирмацияларды күнде қайталап оқу керек екен. Өзім жоғарыда айтып кеткендей 14 жылдан кейін алғаш ұстаған кітабым. Содан аффирмацияларды қайталап, ән оқимын, міне оқимын деп жүріп, арада 4-5 күн өтіп кетті. Күнделікті жыбырлаған, көзге көрінбейтін тірліктен еш босар емеспін. Болмаса әр нәрсені ойлап жатам. Келіп жатқан кіріс жоқ, ағам берген ақшаның буына мәзбін. Содан бұлай еш нәрсе де өзгерте алмайтынды түсіндім. Дүкенге барып, түрлі түсті жабыстыратын қағаздар, стикер сатып алдымдағы Луизаның кітабындағы барлық аффирмацияны жеке-жеке қағаздарға көшіріп жаздым. Жазғандарымды тоңазытқыштың шетінде ілініп тұрған үлкен күнтізбеге жабыстырып шықтым. Жазғандарымның саны шамамен 100-ге жетті. Сол күні 1-2 рет оқыдым. Ертесіне жазғандарының барлығы тағы жайына қалды. Есіме түсе оқимын, оқып тұрып жалығып кетем. Болмаса қызым қыңқ десе, бәрін тастай жүгіремін. Бір күні ойланып жатып, бір кезде пайда болған үміт қайда? Осы кітапты оқысам, өмірің өзгеретін сияқты деді. Алдың оқыдың, кітапты оқып қана қоймау керек екен. Айтқан жаттығуларды жасау керек екен. Неге жасамайсың? Жаттығуды жасау үшін ешкімнің көмегі қажет емес қой деп, өз-өзіммен іштей дауласып кетіппін. Намаз уақыты болып қалыпты. Намаз оқып бола салысымен ас бөлмеге барып, тоңазытқыштағы жабысып тұрған барлық аффирмацияны оқып шықтым. Аффирмацияны оқуға кеткен уақытым шамамен 10 минутқа да жеткен жоқ. Міне, осы күннен бастап, әр намаздан кейін күніне 5 рет аффирмацияны дауыстап оқитын болдым. Қызым жыласа, қолыма көтеріп тұрып оқимын. Арада 1-2 аптадай уақыт өткенде тілім жаттығып қалды. Ары қарай бір оқығанда 2 реттен қайталайтын болдым. Бір айда жаттап алдым десем де болады. Ал енді нәтижесімен бөлісейін. Аффирмацияларды жаттап алғанда қандай тірлік істеп жүрсем де айтып жүрем. Өзінен өзі еш себепсіз көңіл күйім керемет көтеріңкі. Біз әбден белгілі бір себептермен ғана көңіл күйді көтеріп үйреніп қалғанбыз ғой. Сондықтан таң қалам өзіме. Бірнеше жыл бұрын үлкен әпкем заманауи киім тігетін машина сатып әперген еді. Есіме сол машина түсіп, шкафтан шығардым. Бала күнімдегі ермегім киім тігу еді. Содан үйдегі неше жыл бұрын сатып алған маталарымды, ескі киімдерімді шығардым. YouTube-тан киім тігуге қатысты әр түрлі бейнебаяндар көрдім. Киюге жарамайтын киімдерден үйдің ішіне киетін әр түрлі аяқ киімдер тіктім. Сондай әдемі болып шықты, мәзбін, шабытым ашылып кеткені соншалық, барлық бауырларыма, әке-шешеме, бәріне сыйлық ретінде өкіртіп аяқ киім тіктім. Тігуден қолым тимейді. Менің мұндай өнерімді көрген көршілерім әр түрлі тігін жұмысын әкелетін болды маған. Тігіп жөндеп бергенім үшін барлығы ақысын төлейді. Аффирмацияларымды қуанып, әндетіп жүріп айтам. Кішкене болсын табыс көзі пайда болды. Кішкентайымнан тағы жақсы көретін ісім әр түрлі тәтті торттар пісіру. Содан киім тігіп тапқан ақшама керек қоспалардың бәрін сатып әкеліп, кешке дейін 4-5 пирог, торт, тәтті нандар пісірем. Мұндай өнерімді үйіме келіп жеп көрген көршілерім тапсырыс жасай бастады. Содан маған көршілерім қасымыздағы дүкендер тапсырыс жасайтын болды. Мен де көңілдімін, балаларым да мәз. Кітапты қайта-қайта оқып, ішіндегі барлық жақсы кеңестерді, аффирмацияларды жаттап алдым. Аффирмацияларды жаттап алдым десем, күлкім келеді. Қарап отырсам, барлығы біздің күнделікті өмірде қолданатын сөздеріміз. Біз тек сөздердің жаман жағын ғана айтады екенбіз. Бұл менің аффирмация айтқандағы алғашқы жетістігім. Ал енді жалғастырамыз, келесі бөлім өзіңді жақсы көру. Өзін жақсы көрген адам
шынайы махабатқа алғашқы қадам жасайды дейді Ошо. Мен өткенімді өзімнен босату жаттығуын жасап болған сәттен бастап, күніне бірнеше рет айнаға қарап, үйдегі кішкентайымды еркелететін сөздерімді, жалпы жер бетінде қандай жақсы сөз бар, барлығын өзіме арнап, дауыстап айтатын болдым. Мысалы, күн сайын таңертең айнаға қарап, жаным сол кәмшатым менің, қайырлы таң, ақылдым менің, мен сені қатты жақсы көрем. Жер бетіндегі ең жақсы адамсың. Бүгін саған көп деген жақсы тосын сыйлар жасайым. Бүгін біз үшін ең керемет күн. Сұлуым менің, ақылдым менің, білімдім менің, еркем менің, тәттім менің, қасыда демі, көзіде демі, жақсы көрем сені деп, міндетті түрде өзіме айтамын. Біреулерге оқып отырғанда күлкілі болып көрінетін шығар, бірақ сонда да жасауға кеңес берем. Себебі осындай күнделікті айнаға қарап, өзіммен сөйлескелі бері, өзіме деген махаббатым күн сайын арта түсті. Шынымен де ақылды әдемі екенмін. Мұны мен ғана емес, жан-жағымдағылар да байқағандай. Киіміме қатысты, өзіме, түріме, сөзіме қатысты айналамнан мақтаулар көп еститін болдым. Ешкім, ойбай, Кәмшат өзін-өзі жақсы көруді үйреніп жатыр екен, бізде оған жақсы сөйлейік деп өзгерген жоқ. Тіпті менің осылай білім алып жатқанымды басында ешкім білген емес. Мұндағы жалғыз құпия, мен ғана өзіме деген көз қарасымды өзгерттім. Біз өзімізді жақсы көрмей, ешкім де бізді жақсы көрмейді. Біз өзімізді бағаламай, ешкім бізді бағаламайды. Жетістіктің барлығы өзіңді жақсы көруден басталады. Бақыттың барлығы өзіңді жақсы көруден басталады. Луиза Хей айнаға қарап, өзіңмен сөйлесу туралы көп жазған. Бұрын айнаға қарағанда, ылғи ұнамайтын жерлерімді ғана байқап, мұрнымды тыржайтушы едім. Бір мен ғана емес, көпшілігіміз айнаға қарағанда, ылғи өзімізге көңіліміз толмай жатады. Жалпы айнаны тек боянып, тарану үшін ғана ойлап тапқандай қабылдаппын. Айнаға жаттығу жасау алғашында маған да оңай болған жоқ. Тек қайталау арқылы ғана барлығын үйренесіз. Айна мен үшін әр адамның өз сұлулығына тамсанып қарауға, қарағанда әр жағындағы сұлу қыздың әдемі жүзін көріп, өмірге деген құлшынысын арттыру үшін керек. Айнаға қарап күлімдесең, әр жағындағы тәтті қызда күлімдейді. Қабақ шытсаң, ол да қабақ шытады. Өмір де тура осындай айна сияқты. Өзің күлсең, саған да күліп қарайды. Өмір заңы өте қарапайым. Не берсең, соны аласың. Немесе, басқа адамдардың өзіңе қалай жасағанын қалайсың, басқаларға сен солай жаса дейді. Еш нәрсені күтпе. Ең бірінші өзің алғашқы қадам жаса. Барлығын өзіңнен баста. Бұл жерде қаржылай тақырыпты айтып тұрған жоқпын. Рухани жағынан қараңыз. Ешкімді кінәламай, барлығын кешіріп, өткенді өзімізден босатып, өзімізді жақсы көріп өмір сүрсек, жүрегіміз мейірімділік пен махаббатқа толы болары сөзсіз. Дұрыс сөз сөйле, жақсы ой ойла, жақсы көр, махаббатыңды бер, қол ұшын соз, титтей болсын қуаныш сыйла. Есесіне еш нәрсе күтпестен, рухани барымен бөлісуге тырыс. Бергенінің барлығы еселеп, өзіңе қайтып келері сөзсіз. Бұл заңдылық. Мұндай өзгерістер жақсы сөз сөйлеу, жақсы ойда болу, жақсылық жасау, барымен бөлісу сияқтының барлығы да тегін. Әркім өзі ғана жасай алатын ғажайыптар. Тек таза ниет болса болғаны. Ең бастысы, осы айтылған кеңестер бойынша алғашқы қадам жасаңыз. Сіздің қолыңыздан барлығы келетіне сенемін. Мен өзімді қалай жақсы көре бастадым? Және қандай жағдайда тұрсам да, тек жақсы сөз сөйлеп үйрендім. Алдымнан бүкіл сәттіліктің есігі ашыла бастады. Өмір сүру жеңілдей түсті. Өмірге деген құштарлығым арта бастады. Өмірдегі небір таңғажайыптардың қыр-сыры ашыла түсті. Ең бастысы өзіме, өзгеге, өмірге, қоршаған ортаға деген махаббатым, сүйіспеншілігім арта берді. Айналамнан тек
әдемілікті көремін. Жан жағыма тек жақсы адамдар жиналуда. Мен үшін өмірде барлығы үсті-үстіне жақсарып келеді. Себебі мен өзімді жақсы көре бастадым. Ақырында бойымды, сөзімді өзгерттім. Мен дұрыс әрекеттер жасадым. Енді осыларға дәлел ретінде өмірімде болған тағы бір тамаша оқиғамен бөліскін келіп отыр. Оны келесі бөлімдерден көре аласыздар, сондықтан да арнаға тіркеліп, қоңыраушаны басып қойыңыздар. Қарағандарыңыз үшін көп рахмет.